жылдығына орай біздің мектебіміздегі ауданның республикаға деңгейдегі сайыстарға үлесін қосқан және де осы ауданның жетістіктері кітабынан орын алған Астанов Дастан оқушымыз республикалық Зерде олимпиадасында жүлделі бірінші орын алғандығымен ауданға зор үлес қосты. Сөйтіп ауданымыздың өте дарынды жастары, дарынды оқушылар деген атақпен осы кітаптан орын алды. Ал енді осы кітапты салтанатты түрде осы оқушымыз Дастанға табыс етсек. Дастан, бұдан да биіктерден көріне бер. Ауданның емес, ол республикасының тарихына және де осы елімізде басқа елдерге танытатын мықты азамат болып жетіле бер. Құттықтаймыз. Рахмет. Ал енді осы оқушымызды осындай үлкен дәрежеге жеткізген біздің мектебіміздің мұғалімі, жаратылыстану пәнінің мұғалімі Нұрманова Гүлбахар Пернеқызында осы кітаптан орын алды. Ол да тарихқа үлкен сүбелі үлес қосты. Осындай шәкірт дайындап республикалық деңгейден көріне білді. Сонымен Гүлбахар мұғаліміміз де осы үлкен жетістігімен құттықтаймыз және осы үлкен сыйды тарту етеміз. Құттықтаймыз. Рахмет.